Бүкіл мұсылман асыға күтетін қасиетті Рамазан айының басталуына санаулы күн қалды. Биыл ораза ұстап ауыз бекітуді бастайтын уақыт күнтізбе бойынша 23-ші наурызға дәл келіп отыр. 20 сәуірге дейін оразаға ниет еткен әрбір мұсылман ішіп жеуден тыйылып, жаман әдеттерден бойын аулақ ұстап жақсылыққа ұмтылады. Биылғы Рамазан айы несімен ерекше? Оразаны қандай амалдармен жеңілдетуге болады? Әріптесі Мақпота Базарбай толықтырады. Қасиетті айда сауапқа кенелуді көздеген жұрт оразаны ерекше ықыласпен күтуде. Бұл айда жасалған қайырлыстың сауабын санау мүмкін емес. Айлардың сұлтаны болған Рамазан Алланың мұсылмандарға берген ерекше сыйы. Қасиетті айда молынан сауапқа кенеліп, жаратқанға жақындағысы келетіндер үшін үлкен мүмкіндік, дейді имамдар. Биыл Рамазан айы 23-ші наурыз күні басталады. Ал сәуір айының 17-сінен 18-сіне қараған түні қасиетті қадыр түні. 21-ші сәуір ораза айт мерекесі болады иншалла. Шариғатымыз бойынша балиғатқа толған, ақыл есі дұрыс әрбір мұсылманға Рамазан айында ораза ұстау 30 күнге созылатын оразадан жасы келген қариялар мен денсаулығы нашар жандар. Сапарға шыққан жолаушылар босатылады. Оған қоса емізулі баласы бар аналар ауыз бекітпесе болады. Алайда олар басқа уақытта қарыздарын өтеуге міндетті. Ал қалың көпшілік қасиетті айға дайын ба? Алла қаласа ұстаймын деген ойдамын. Биыл 4-ші жылым уже ұстап жатқан. Жалпы отбасымызбен ұстаймыз. Қала жаса ұстаймын, ниеттеніп отырмын. 2-ші жыл. Діни басқарма бүкіл Қазақстан бойынша пітір садақа мөлшерін 535 теңге етіп бекітті. Ал еліміздің барлық мешіттерінде 22-ші наурыз күні кешкісін тарауих намазы оқыла бастайды. Бас мүфти барша қауымға қасиетті Рамазан айында арақ шарап ішілмесе, дүкендерде сатылмаса, мүмкіндігінше құдай астар кешкі ауызашар уақытында өткізілсе деген тілегін жеткізді. Алла тағала Рамазанның құрметі үшін жасаған жақсы істеріміздің себебімен баршамызды жақсылыққа кенелткей. Ақбота Базарбай, Бауыржан Жолдыбалин, Астана Таймс.